Актобеде рухани орталықтардың саны тағы бір құлшылық ету орнымен толыға түсті. Қала маңындағы Ақжар 2 ауылында жаңа мешіт пайдалануға берілді. Ғимарат бір мезетте мыңнан астам адамды қабылдай алады. Сондай-ақ дін өкілдерінің атсалысуы мен көмекке мұқтаж 900-ден астам оқушыға оқу құралдары табыс етілді. Ақжар 2 ауылында ашылған жаңа мешіт 2 қабаттан тұрады. Сәулетті әрі ерекше үлгіде бой көтерген ғимараттың құрылысына кәсіпкерлер мен қарапайым тұрғындар атсалысқан. Нәтижесінде ауылдағы алғашқы мешіт елді мекеннің көркіне де сән беріп тұр. Ал ішінде намазхана, дәрісхана, Құран оқу және имамдар бөлмесі бар. Халықтың көмегімен біткен мешіт. 1.5 адамға дейін қабылдай алады. Сыртында асхана салынып отыр, оның құрылысы жалғасып отыр әлі. Мешіттің ашылу салтанатына жиналған қауым ұйымдастырылған ұлттық ойын түрлеріне де қатысып бақ сынады. Оның ішінде қазақ күресі, арқан тарту және гір тасын көтеруден жарысып, үздік шыққандар жүлдемен марапатталды. Бүгінде облыста 68 мешіт бар. Жылдағы әдетке сай биылда жаңа оқу жылы қарсаңында мұқтаждарға көмек қолын созуды ұйғарған. Нәтижесінде жақсылық жасауға құмар жандарды мектепке жол акциясына қолдау көрсетуге де шақырды. Сөйтіп тек бүгінге дейін өңір бойынша 925 балаға сөмке мен оқу құралдарын берді. Олардың арасында мешіттерге өтініш айтып өздері келгендер де, жергілікті биліктің ұсынған көмекке мұқтаж отбасылар да бар. Өзім тапқан ашып квартирадан оспайды. Әйтеуір үш баламыз, әйтеуір мешіт көмек беріп жатыр. Соған ризамын, әйтеуір шүкір етемін. Ана жылда да мектепке көмек берді балдарыма. Құрбан айтта да көмек береді. Әрбір мешіттерде тіпті ол тек қана облыс орталықтарында емес, аудан, ауыл, олардың барлығында осы мектепке жол акциясы бойынша үлкен шаралар өтіп жатыр. Барлығы қолынан келгенше көмектесіп жатыр. Бұл жолғы қайырымдылық акциясына 7 миллион теңгеден астам қаражат жиналып жұмсалған. Игі іс әрі қарай жалғаса бермек. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24.